облыста сұйытылған газ тағы да азайып кетті газ құю станцияларының кейбірінде көгілдір отын мүлдем жоқ ал енді бірінде көлік иелері кезегін сағаттап күтуге мәжбүр газ тапшылығына неге дергі деген сауылға салам амандара жауап берді газ тапшылығына атыраулық мұнай өңдеу зауытының жөндеуге тұрғызылуы себеп болған ал жөндеуге уақытша тоқтатылған кәсіпорында әлі жұмыс басталмаған межелі мерзім 14 төртінші қарашаға белгіленгенімен газ әлі жоқ осының кесірінен өңірдегі газ толтыру станцияларында небәрі 180 тонна сұйытылған газ қалыпта. бірақ сала басшылары жағдай бақылауда деп сендірді. өйткені энергетика министрлігі ақтөбеден қосымша 504 тонна газ бөлгізген бұл газ оралға теміржол арқылы жеткізілмек с вице министром переговорил облыстағы газ толтыру стан жанармай жеткілікті біз енді ұсақ газ құю бекеттеріне қажетті газды біртіндеп жіберіп облысты толық қамтуға тырысамыз атыраулық зауыттың өнімі жеткенде газ толтыру станцияларындағы көлемді толтырамыз